Жалғастырамыз, Шардара қаласына 1-3 ғасырларға тиесілі балбалтас табылды. Құнды жәдігерді жергілікті тұрғын мал бағып жүріп көзі шалған. Ғалымдар тас мүсін орта ерте ғасырлық дүние деген байламға келген. Тарихи жәдігер теңіз жағасындағы Құйғын ауылына қарайтын Шекертөбе маңындағы Шыңғыс шаруа қожалығынан табылған еді. Өте құнды саналатын осынау балбалтасты шаруа қожалық иесі Шекер апа Төребекова аудандық тарихи өлкетану музейіне тапсырып, өте бір игілікті іс жасады. Музей меңгерушісі Нұрлан Смайловтың айтуынша, бұл көне жәдігер біздің заманымыздағы 1-3 ғасырларға тиесілі дүние. Баға жетпес дүние саналатын құнды жәдігер екенін атап өткен Нұрлан Қалыұлы, осынау игі іске мұрындық болған облыстық мәдениет басқармасына қарасты тарихи мәдени мұраны қорғау, пайдалану және қалпына келтіру жөніндегі орталық директоры Жандос Құрбанға қожалық иесі Шекер Төребековаға құрмет көрсетті. Жауынгердің мүсіні болуы мүмкін, өйткені сипаты көрген кездегі жалпы бейнесі соған келіп тұр. Түркілердің ғұндар жауынгерінің мүсіні соның құрметіне арнайы дайындалған мүсін деп ойлаймын. Жалпы біздің тек қана Түркістан облысы емес, Қазақстан Республикасының тарихына ерекше үлес қосатын көне жәдігер ретінде айтар едім. Бұл жерден мынадай қой айдап баратқан кезде, мынау бұл жерден былай айдаған кезде жерде жатыр екенде байқап қалдым да, бүйтіп денесін көргенбіз ғой, кітаптардан оқығанбыз, телевизордан көріп отырмыз. Соны көргеннен кейін не екен деп көрдім, аяқпен түртіп көрсем ауыр екен, аударып тастадым. Аударып тастағаннан кейін набетім алдымен түсті да ол. Кейін көрсем көздері мынандайлар нелер көрінді, сұлып алысты да. Кейін барында сүрткен жоқ, еш нәрсе қылмадым да, теріс қарап тастадым. Қазіргі таңда теңіз жағасынан табылған балбалтасты облыстық тарихи және мәдени ескерткіштердің мемлекеттік тізіміне енгізу жөнінде құжаттар әзірленуде. Еліміздегі тарихи мәдени маңызы бар жәдігерлердің бәрі Қазақстан Республикасының меншігі болып табылады. Ендігі кезекте бұл ескерткішке мәртебе беру мәселесі, яғни Түркістан облысының жергілікті маңызы бар тарих және мәдениет ескерткіштерін мемлекеттік тізіміне енгізу бірінші мәселе. Одан кейін қаржы қарап бұл жерге қазба жұмыстарын жүргізу деген мәселені көтеретін боламыз. Балбалтасты музейге тапсыру шарасына аудан әкімінің орынбасары Бауыржан Шумпиев, облыстық мәдениет басқармасына қарасты тарихи мәдени мұраны қорғау, пайдалану және қалпына келтіру жөніндегі орталық директоры Жандос Құрбан, аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Тоқсанбай Бердібеков, аудандық қоғамдық келісім кеңесінің төрағасы Қыстау Үлесов қатысты. Олар құнды дүниелердің тарихы мен тағылым жайында сөз қозғап, бұл әрекетті азаматтыққа балады. Себебі құнды дүниені көріп өскен ұрпақ болашаққа нық қадам жасайды. Шардара ауданынан Дидар Өмірзақова, Ақжүніс Нұртаза, Нұржан Сейдазимов, Қуаныш Әуелбеков, Нұшанбай Құлсейітов, жаңалықтар.